Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы суды үнемдеу. Мақсаты суды үнемдеу туралы пайдалы кеңестер біліп үйрену. Ребята, тема сегодняшнего урока называется «Экономить воду». Сегодня узнаем полезные сведения, как экономить воду. Бүгінгі өтетін жаңа сөздер үнемдеу, экономить, текше метр, квадрат метр, ауыз су, питьевая вода. Қайталаймыз. Үнемдеу, текше метр, ауыз су. Жақсы, енді осы жаңа сөздерді есте сақтау үшін сурет арқылы қайталаймыз. Текше метр, ауыз су, үнемдеу. Жақсы балалар, жаңа сөздерді сөздікке жазамыз және есте сақтаймыз. Әрі қарай біз сіздермен суды қалай көп жұмсамау керек және де қалай үнемдеу керек екені туралы мәтін тапсырмалар орындайтын боламыз. Бірінші бізде сен білесің бе? То есть, знаешь ли ты? Сейчас мы с вами прочитаем текст. Су тіршілік көзі. Сусыз жер бетінде тіршілік болмайды. Күнделікті тұрмыста адамдар суды көп мөлшерде қолданады. Мамандардың айтуынша, бір адам тәулігіне 500 литрге дейін су жұмсайды екен. Сонда 500 мыңдай тұрғыны бар облыс тәулігіне қанша текше метр су қолданады? Жер бетінде ауыз су қоры мүлде аз екенін де ұмытпам. Ребята, еще раз самостоятельно прочитайте текст. Ознакомьтесь с переводом. Дальше продолжаем читать про то, как экономить воду. Ол үшін бізден назар аударайық. Для этого у вас в учебнике есть рубрика «Обратите внимание». Сонда бірінші сөйлем. Ыдысты кран астына жума. Не мойте посуду под краном. Көлікті шлангами жума. Не мойте машину шлангом. Ваннаға суды толтырма. Не наполняйте воду в ванной. Өйткені, то есть себебі су көп кетеді, потому что в этих случаях расходуется много воды. Запомните, ребята. Дальше. Кранды ашып қойып, түс жуу дұрыс емес. Неправильно. Чистить зубы, открыв кран. Кір жуатын машинеге аз киім салу дұрыс емес. Неправильно. Стирать мало одежды в стиральной машине. Ыдысты машинемен жуу дұрыс емес. Неправильно мыть посуду в посудомоечной машине. Және ауыз суды кір жууға қолдану дұрыс емес. Неправильно использовать питьевую воду для стирки. Өйткені су көп шығын болады, потому что в этих случаях тоже расходуется очень много воды. Ребята, еще несколько раз прочитайте данные предложения, запомните их. Әрі қарай екінші тапсырма берілген сөздермен сөйлем құра. Во втором задании вам нужно составить предложение с данными словами либо словосочетаниями. Для этого вы можете использовать рубрику «Назар аударайық», то есть предложение, которое мы с вами прочитали. Мысалы, кранды ашық қалдырма, суды үнемде. Не оставляй кран открытый, экономь воду. Таким образом, вы составляете 5 предложений и записываете их в тетради. Әрі қарай үшінші тапсырма. Постерге қарап суды қалай үнемдеуге болатынын айт. Ребята, мы с вами прочитали только что предложение, текст «Как экономить воду». Склоняясь к этим заданиям, вы сейчас делаете третий тапсырма устно. Вам дается картинки. Из этих картинок нужно сделать постер и написать, как же можно экономить воду, как сэкономить воду. Это устное задание голосовым сообщением отправляйте своему учителю. Жақсы балалар,
ендігі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.